Елімізде жыл басынан бері 50 миллион литр алкоголь сатылған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 50%-ке көп. Сәйкесінше ашы суға елкендердің қатар көбеген. Көшеде арақ ішіп теңселіп жүргендерге жұрттың көзі үйренген. Әріптес Маружан Задабек эксперимент жасат, көрейік. Қазір ішімдікке мас болып жүрегі тас боп кеткендер жетерлік. Баланы емес бөтелкені құшақтаған адамды жиі кездестіреміз. Тіпті қисаңдаған адамның перзентін желкелеп ұрып жатқанын көрсек те таң қалмаймыз. Ал қоғам баламды ащы суға айырбастаймын деген әйелді көрсе, не дер екен? Ма арақ ақша беріңіз, алып кете беріңіз. Өткізесіз ба, өзіңіз асырап аласыз ба, өзіңіз біліңіз сіз. Кетесің бе? Керек болмаса маған бересіз, оны аппарат бірге апарыңыз. Онда араққа ақша беріңізші. Ақша беріңізші, пожалуйста. Бір 100-200 теңге берсеңіз болды, алып кете беріңізші. Керек емес маған. Мен өзім балам. Қайда кетіп баратсыз, ақша бермесеңіз керек емес. Олай жасамаңыз балаға, обал ғой, қараңыз балаға дұрысты. Қалай тәрбиелейсіз, солай болады. Арық ақша бере салыңызшы, пожалуйста. Арық ақша жоқ. Үйіңізге барып успокойтесь. Ан ақша берсеңізші, мен берем. Қарызға берсе қарыз. Не айтып тұрсыз сіз? Қарызға деш қарызға. Арық ақша беріңіз маған. Қой, қайда айтып? Қайда айтып? Керек емес, бұл туылғым келмеген менің. Ой, қайдағын айтпа. Кісі болды, не болды саған? Қызым қой, ондайды. Қой, жассың қой. Балаға не болды? Баланың жүрегін ауыртпа, не қайтасың? Қой? Баламды сатамын деген маскүнем мананың әрекеті біраз адамды таң қалдырды. Жүректері елжіреп, ішімдікті серік еткен әйелді ақылға шақыруға тырысты. Бұл әлеуметтік эксперимент екенін айтқан сәтте көзіне жас алды. Неге неге жылап тұрсыз? Жүрегім ауырып кетті. Сізге ұрысып тұрғасың, көзімді ұстап тұрғам. Ауыр жоқ қылынды ма, осы баланы жазы қалшы. Ужас, за ребенка за 300 нет. Мы взяли, милицию вызвали. Ташырек ананың рөліне кіру мағанда оңай болмады. Ал бір сәт тастанды баланың күйін кешкен Фархаттың алған әсері қандай. Қиын оған жоқ, шамалы кезде адамдар алып кетем деген кезде сол жерде жылағым келіп кетті. Елімізде алкогольге тәуелді 90 мың адам есепте тұр. Бұл ресми мәлімет, тіркелмей көше кезіп жүргені қанша. Сіз қайда тұрасыз? Мен ба? Не керек сізге? Жоқ, енді неге айқайлап жатсыз? Жоқ, айқайлаймын. Мен тұратын жайым бәрі бар. Мына жігіттер. Онда неге мына жерде отырсыз? Отырамын, неге отырмайын? Отыруға болмайды ма? Анда отырамын, мына отыруға болмайды. Бөтелкелесім үшін бәрін беремін деген бір топ маскүнемнің ортасына түстік. Көшенің қақ ортасында сыраны сіміріп отырғандарға өз өмірі ұнайды. Әзірге сауығып жаңа өмірге қадам басуды көңілдері құп көрмейді. Оңалту орталығына барасыз ба? Неге барғыңыз келмейді? Адаптация дейді. Семьям бар ғой. Мас болған адам есін жоғалтады. Не істеп, не қойғанын аңғармайды. Елордада былтыр 767 адам ащы сумен арпалысып қылмыс жасаған. Ал биыл бұл көрсеткіш артпаса кеміген жоқ. Маскүнемдік пен қылмыс бір-біріне тығыз байланысты. Алкоголь ең алдымен адам психикасына кері әсерін тигізіп, жағдайға сай көзқарастан айыратындықтан бұл қылмыстар қисынсыз және қатыгез болып табылады. Көбінесе маскүнемдер адам өлтіру, дене жарақатын салу, зорлау, ұрып-соғу әрекеттеріне барады. Қазақстан алкогольді көп тұтынатын елдердің қатарына кірді. Жыл басынан бері елде 21 миллион литр арақ пен 8 миллион литр коньяк сатылған. Газды және газсыз шараптарды өткен жылмен салыстырғанда көп саудаланыпты. Сатып алушылардың саны бақандай 50%-ке өскен. Бұл ұлттық статистика бюросының мәліметі. Аружан Задабек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.